kadarlı kanalımızın hizmetleri. Assalamu aleyküm halkımız. Beni Takataş rayonu balalar üyünü kettiriz. Şu Takataş rayonu balalar üyünde tarihbe alanı batırgan balalardan yani 4 yaştan 5 yaş başı boğan balalardan balalarga kanday şaraitler jaratılalı boyunca bugün videoda koretim olamız. Videonun ahırına şeyin körün. Bu Takataş'tağı yesinizde bolsa Takataş'tağı balalar üyüne Kojeli rayonundağı rayondan baya ötkende videolarını körgen bolsağınız Nülüfar degen kızımızdı sol jerge akel tapsırıp edik. Sol boyunca da bir Nülüfar'da da körsetedin bolamız. Etibarlanmak üçin videonun ahırına şeyin körün. Bu videonun tarqalığı, keng tarqalığı üçin like tüngmelerin basıdı unutma. Жақсы оқып отсам ба? Ана жетегілерге қалай деп жіберді? Қалай деп? Ассаламу алейкум деп жіберді. Ассаламу алейкум. Де құрметті достар, құрметті халық, біздердің каналымызды көруші ықыласмендер, қазір міне Тақаташ районындағы балалар үйіндеміз, балалар үйінде һәм бір жаста бір айлық уақытынан 5 жасқа шейін тәрбиеленеді деген, бұл кішкентай уақытынан, бөбе уақытынан осы жерде тәрбиеленеді деген. Қазір осы балалар үйінің шарайтларымен таныстырамыз. Қандай шарайтта тәрбиеленіп жатыр мемлекетіміз, үкіметіміз қандай ытыбар қаратып жатқанларын сіздерге көрсетеміз Құдай қаласа. Құлас кеттік. Şaraitlerin görüp çıkayık demedik. Sonra yine tanıştıran adam var mı? Şaraitler mi? Umay mı? Şişimiz onda. Ayak çeşip kuru göre gel.
Assalamu alaikum. Yaxşısınız? Ya, o forma şərt emas. Forma şərt emas. Assalamu alaikum. Mən Xojayli TV kanalının bloqeri Şərəfəddin Abdurrahmanovdan. So, sizlərin balaların uyunuz boyunca bir so şəraitlərin toğrusunda məmləketimiz qanday şəraitlər yaradıb verib qoyubdu. So, nəresələrgə anası tasab getdiyin, əkəşi tasab getdiyin balalara so boyunca bir video rolik tayyorlayacak edik. So boyunca bir şaraitlerin bir kursiyeti ötkiseniz. Qayerde, qanday, neşe jastan basılıp tarbiyelanadı bir yerde. Hem so memleketimizin bir karatıbatan etibarları boyunca qanday jengillikleri var bularga. Hem 5 jastka deyin tarbiyelansa 5 jastan kiyin qayaqqa baradı bular. So boyunca bir malumat bere alasız mı? Mən Taqatash balalar üyüne Ülken Bahmerbekesi balama. Bizlerde şaraitler жасаратылып берилген. Бизлерде балаларыбыз кичинтен 0 жастан баштап мектепке жеткенге балалар тарбияланады. Мектеп жасына жеткен балаларыбызды биздер Хожелдеги мехрибалык үйүнө жиберемиз. Бизлерде мынакта изолятор изолятор деп айтабыз. Бул жакта процедурный балаларыбызга керекли эмлеу ислерин ушакта алып барабыз. Жана да мынакта түрлү ар түрлү дүйнө деген аухас балаларыбыз бар. Ауырган, э? Ауырган балаларыбыз бар, алар ауырып калганбыз. Бул балабыз 2.5 жаштан өткөн балабыз. Бул гидроцефалия балабыз. Басында суу менен суу жиналган болот. Операция кылгандан кийин мындай жаралары бар болгон үчүн бизге аны азырда перевязка, ар түрлү жана мазлар менен обработка деп турабыз. Булайынча өзүнүн жагдайы жакшы деп басындагы гидроцефалиясын айтпаганбыз да. Бул кедеди го, э? Бул аяк ата-анасы басып кетип кеткен. Сондуктан ооруларына исклери кайтады ма? Аяк исклери кайтпайды булардыкы. Исклери кайтпайды. Ата-анасы басып кетип кеткен. Ата-анасы басып кетип кеткен. Сонун мамлекетибиз карап рахмет. Этибар карады бар. Мербекелерибиз ушуда жакшы жумуш алып бармакта. Бул балабыз болсо микроцефалия баламыз. Басы ровожланбай калган, басы кичкентай болгон үчүн бунун жагдайлары жакшы, просто тек жанагы микроцефалия болгон үчүн сүйөрдү. Тоорук кетүү нерсе. Ал өз убактында эмленсе тоору болот. Бул жакта ДЦП, резкий церебральный паралич. Баламыз 2.5 жаста баламыз, бул нерв системасы ауыргандыгы себептен бунда тартынуулар және тырысқақтары пайда болады. Сондықтан кейінчелік жақсы болып кетуі мүмкін ба? Кейінчелік бұл дым жақсы болуы мүмкін емес, просто жаңағы уақытында емленсе тартылулары нелері қалады. Ата-анасы бұлар ата-анасы сақтап кеткен. Ата-анасы ба, бірақ бас кешпеген. Бас кешпеген. Уақытында келіп хабар алып тұрады арасында. Жерде тәрбиеленеді. Сақта тәрбиеленеді. Киім кенчеклері бойынша да хаммесі жақсы біздерде. Мемлекет тарапынан. Мемлекет тарапынан ауа тәмилленіп тұрады. Ауқатлары. Жақсы екен. Ана талескін алып жүреді. Талескін. Мынақта физиотерапия. Физиотерапия ханасы. Бунда массаж алады, э? Массаж алады. Хамде ар түрлү тоокларыбыздан алады. Кварц, ингаляция, ар түрлү аппаратларыбыз бар. Амизадын тубуслар менен тамилленген. Шарт эмес деди. Бул спорт залыбыз болады. Бул жерде балаларыбыз азаңгы шынууларын кыскы маусумдарда алып барылады. Жазгы маусумдарда ашыкталыкта алып барады. Бул жерде балаларыбыз ар түрлү оюндардан өткүзүү мүмкүн. Түрлү оюнчуктар менен тамилленген. Булар азыр киши тупар балаларыбыз. Булар 8 айлык, 9 айлык балаларыбыз бар. Булар смеслар менен, кашлар менен азыкланады. Баары мамлекет тарабынан тамилленген. Баары ага мамлекет тарабынан тамилленген болот. Бул жакта Дауна кызыбыз бар. Бул кызыбыз Ситана Нуржамал.
3-ке жақыласып қалды. Бұныңам несі? Арқада қала, Рауажан арқада қалғалық себепті. Бұл уақытта жүріп кету несіне ие еді. Бірақ қазір ол дауна себеп болған себепті. Қазір де енді жүріп қарекетленіп отырыпты. Боғызымыз дауна. Ауа. Бұл Қанназар Бек Сұлтан. Болымсам, не? Кеселенген болған себепті бұнан Рауажан артта қалған. Сол-сол-солықтан. Кейін-кейін жақсы болып кетеді ғой, а? Бұлар дені сау балалардан қарағанда сәл нелі болады. Артта қалған болады, бірақ кейін кеш Рауажанады. Жылама. Бұларымыз Насурлай орамызда. Бұлар енді бірге шығады. Бұлар сау. Дені сау балалар. Бұл жақтағы бұл қызымсам Полатова Жасмина, бұл қызымсам дауна кеселігіменен кеселенген қыз. Кеш рауажланады. Бұларым. Бұлардан ата-анасы алып кеткен. Және бұлар дауналар бір-біріне ұқсаған болады қаттыға. Көзлері, қасылары бір-біріне қатты ұқсайды. Қорып қалсаң бір басқа жерде қолымдағы дауна болса басқа жерге барсаң сонда кезел тап соны көргендей боласың. Ауа, бір-бірлеріне қатты ұқсайды. Мына балалар сау ғой, иә? Ауа, бұлар дауналар және қатты мехір талап етеді, қатты кеулімді дық сақтайды, қатты өпкелегіш болады. Әне қызы Құрпансызда балалар бар ма? Мына балалар жақсы ма? Бұл қызымсам дауна. Кішкентай, иә? Ауа. Бұл айлық елі, 8. 8 айлық, ауа. 8 айлық, Рауажанның кешегені. Рауажанның кеш, ауа. 2 айлық. Жүруі, еңбеклеулер бұл артта қалған болады да? Сондықтан. Бұл кіші топар, жаңа бөдекілер топары, бөпелерім шатады. Ауа, бөпелеріміз. Бұл игральный ойнайтын жері, ауқатланады. Бұяқты ұйқылайтын жері бар. Кондиционерлер менен шкафларымыз бенен тәмеленген. Жазы салқын болады екен. Жазы салқын болады. Бұяқты киімлері, журналының столларымыз бар. Хәмі шарайтлар мен жарайтын екен. Телевизорлеріміз бар, ойыншықлары бар. Кетіп қамау үшін, кетіп қамау үшін, жығып түспеу үшін. Баяғымызда асхана. Асхана. Біздер асханадан, аняқта үлкен ауқат, неден асханада ауқатлар бұяққа әкеліп, үсерді тәйірлап, кем бұяққа тарқатамыз. Бұлар енді ауқат жемейді, қашылары, қартүрлі жаңағы, сүни, аз сүтпенен тәмін алады, ауқатланады, сонлықтан бұйырдың тәйірленады. Бұйырдың сұбанымыз, ауа. Жоқары немісті, жоқары қабатымызда музыкалі, қамды үлкен топар, орта топар, құрықлар бар. Ояқта өзің сабақларын, маршқылатларын алып барады. Үлкен топар, иә? Үлкен топар мені? Ауа, 5 жасқа шекен болған балар. Үлкен топар, қамды орта топар. Ден сау балар, иә? Ауа, ден сау балар. Жағымыз үлкен топар. Болады. Қазір бұл сабақ қойтып отырыпты. Қандай құрмет? Уалейкум ассалам. Сәлем, қалайсыздар? Сабақ қойтасыз ба? Бұлардың балаларымыз бары, қазір мектеп жасындағы балалар. Уже бұларам хөжелге мектепке қарай жібереміз. Бұл жақта, жаңа айтқанымда сізге бұйырды сабақ, игральный ойындарын өтеді. Бұл жақта ұйқылайды. Спальни, ауа, спальни. Бұнде бұйырды да диваллар менен, тәмелленген хамме жерімізді камералар бар. Бұл жақта да шкафларымыз, кем шкафларымыз, хаммесі бар. Шарайтылар жоғарда берілді. Жақсы шарайтыларымыз сонда. Хамесі ремонт. Қалдың
Бул тарихимизде де сол асханамыз. Авхатларыбыз бу жерге алып келеди. Хаммесине бу жакта да табакларыбыз менен тамилленген. Хаммесине бөлөк-бөлөк сонелерибизге ыдысларына тайярлап-тайярлап бу жакка алып барылат. Себеби баламыз күйүп калмау үчүн, неп калмау үчүн. Сахатанам, берабыз ванна хам тоолу. Аа. Bu tarifimizde bolsa orta topar balalarımız tarbiyalanadı. 2'den hem de 4 yaşqa kelgen balamız bar. Assalamu alaykum. Hazır balalar oynamaqta. Her balana deyip ait persenan bola da. Şarapan kalaysan. Bugün bur basın. Assalamualaikum. Kalaysan. Sizlerge atlanırsan. Balalar üyümüzün başısı Angela apamızdan bu sürüle yegen. Deki balalarga karat. Olu bant dedi. Biz baskan ilerimin yalla verin deyip edip. Ne kişkantay balalarga karat atanı gibi. Her kaysını özün sanes mi Angela apa? Her kaysını. Şuraya ver. Ne deyip ver? Bu orta hazır hoş gelipsiz. Orta toparga keldik. Orta toparda birde 1,5-2 jastan 3-3,5 jasqa deyingi balalar tarbiyalanadı. Hazırgı günde en jağı kolda turmaytuğun şaqqan balalardan ısı gruppada desek bolat toparda. Her balanın özünün hazır körüp kelgen bolsaңız da her balanın özünün aldında tarihi var. Her balanın özünün kelgen uaktından basılıp, hazırgı künge deyin köpşilgin hazır karap tursak, bir aylıktan uaktan tuu üyinen gelgen balalar hesaplanadı. Tuu üyinen kelgen balalar neke hazırgı uaktta hamesi jürüp, ısınday fizikalık, psikikalık jaktan ravajlanuğuna da tarbiyaçılarımız, jardemşilerden rolü ülkeyinde boylayman. Sebebi bulardın sana sezimnin, oy örsünün, ösü ör, tarbiyanın oğanı o. Со тәрбиячыларыбыздың минеті. Енді һәр күні келген уақытта бұлар азаңда қабыл еткеннен бастап денсаулығын медсестра, хамшираларымыз менен педиатрымыз көріктен өткергеннен кейін балалардың саулығына қарап бұлар тәрбиячылар һәр қайсы менен психологымыз бар, логопедіміз бар, бөлек-бөлек сабақларын өтеді. Енді һәр бір баланың мінез құлқы өзіне жараса, һәр бір баланың индивидуал көріп тұрғаныңыздай шұғылдану керек, бұлар менен сабақлар өту керек. Балаларымыз жақсы, қазір бұл группада денсаулығы хамесің жақсы балалар, бірақ көпшілігінің ата-анасы рухи жақтан кесел болған үшін бәрібір нәсілдік балаларға беріледі. Көбінесе рухи жақтан кеселі балалар, ауа, енді сау адам, адам балаларын ойынша тасламайды бәрібір. Бірақ сол балалармен шұғылданып жатқан сол жердегі жаңағы тәрбиешілеріңізге да рахмет. Мысалы үшін үйде біздер кішкентай өзіміздің үйде кішкентай баламыздың шатағына шыдай алмаймыз. Жерде сол онша бала бар иә. Һәр ауа, һәр қайсысы мысалы һәр топарда 10 баладан болған уақытта 10 баласына 10 түрлі жан тасу керек болады да. 10 баланың мінезіне ішіне кіру керек болады. Аңсат емес. Себебі ата-аналары бұлардың келіп көріп тұрады, әр түрлі сұраулар береді, қызығады өмірімен. Енді бір несі ата-аналары өзлері я үйіне тәрбияға ала алмайды, я братала махрум болып біреуге бере алмайды. Хазірам гілен перзент сіздерменен сәубетесіп өткізіп кетпін. Не үшін сонша бала бар ғой, неге біздерге перзенттікке бала бермейсіз деген қапалығын, өкпелігін білдіріп жатыр да көпшілігі. Енді ауызға отырып еді. Отырып еді. Ауа, одан кейін ам нешеуі келді. Хаммесі менен сәубетлесіп өткіздік, түсініп, оларам кейін рахметін айтып, түсінгенлерін айтып кетті. Сізге де аңсат емес, бергенде де оқыған қандай семьяны үйреніп шығуыңыз керек. Ояқлары да бар. Енді қайтарып алып кеп жатқан семьяларға ұшырасып жатырды. Алғаннан кейін баланың мінез құлқы оларға ұнамай, яғни денсаулығы өздеріне туры келмегендігін себеп қылып қайтадан тапсырып жатқан жағдайларға ұшырасып жатыр. Не, камерамен жұлып ала жатсаң ба? Қане? Сен атың кім?
Нитвалар общий. А? Бахтыгүл. Бахтыгүл. Калайсың? Калайсың, Исламбек. Исламбек. Салем. Сен атың кім? А? Молодец, молодец. Но шатақ болу келе. Әмез атыла береді. Исламбек пе атың? А? Эй, маған сөз келер бапсам ба? Үлкен жігіт пе ме? Үлкен жігіт. Ме. Молодец, молодец. Үлкен азамат болғайсың, Құдайым. Ел басқаратын азамат болғайсың, Құдайым. Молодец, үлкен қыз бол ме. Әнекей. Молодец, үлкен бала бол, үлкен бала бол. Сен ел басқаратын азамат болғайсың. Әнекей, үлкен қыз бол. Әне. Тапта, тапта. Әне? Нанам үлкен қып берейін ба? Үлкен қыз бол. Хайер, және келеміз, жақсы ма? Хайер. Кішкентай қыз жуас қыз екен, ә? Біздердің Машамыз ба ол? Маша. Ата. Ау. Ау. Ата ма? Кім ата? Әне, ата. Молодец. Жақсы келеміз. Тоқта, тоқта, тоқта. Исамбек, тоқта. Молодец, бала кенсің, ә? Молодец, кенсің, ә? İslambek деген баламыз бұл, İslambek деген. Өткенде парда, өткенде униформа. Униформа ала. Қызың қыз ғой ол. Бұл нәрседен, мысалы үшін, әмеңізді бұл вақияға бір өздеріңіздің пікіріңізді білдіруіңізді ілтимас қылып қалған болар едім. Бұл менің пікірімше, бұл нәресте сол балалар үйінде, я мысалы мехрибалық үйінде жасағаны мақұл. Я мысал со енді қандай вариантлары бар? Енді оны сіздердің өздеріңіздің пікірлеріңізді қалдыруыңызды ілтимас қылып қаламын. Бұны ішіп алып, ішілген жоқ, ол ешқандай. Қыз неге жылап отыр? Қыз жылап отырған жоқ. Өтекке бір дампомның өзі істеп тұрған. А? Қатты сөйлеп отқанға қорқып отыр. Мен тірізім мен. Неге қыз қызды неге не қылып отырсыз? Жоқ, қорқып не қылып отырсың? Қатты сөйледің. Ха? Я, ондай емес. Ешқандай берді. Аз ішкі істерден адам шақырайын ба? Шақырам. Мо дампомның істеп отырған маған қитырлығы бол, не? Міне арақ тұрды неге? Не пиво тұрды. Жоқ, пиво емес, шай. Пиво емес, шай. Су ішіп жүрмін. Шарапат. Ао. Айтты шарапатым. Шай маған. Іші шай. Әңгі, мен өзім ішемін. Шай. Не арақтың нелер тұрды ғой? Міне тұрып тұр ғой міне. Мына арақтың несі ма? Иә, шарапат ондай емес, шарапат. Не қылды, не қылды? Бәрі нормально енді. Мына қыз неге жылап отырыпты? Ая, телефон жоғалып кеткен ол қыздың телефоны. Мен мына телефон соған шарапат. Неге қорқып қалды онда қыз? Ара, иә, оман арасын неге арақ ішілмейді? Дамкомның ішіп отырған қыздарға болмайды. Дамком кім? Мен бәрі. Ба? Ұстай беретін менің қолымды. Сөйтіп жылап қорықтың ба сөйтіп? Аға. Папаң не қарап отыра берді ма? А? Анақта қалып қойған папасы деген. Қарамады маған. Қарай ма? Неге үйге келмедің? Неге маған не қылмады? Кеше ішті ме олар? Пиян болды ма? Аға. Әмес пиян болды ма? Сен не қылдың? Саған қарамады ма ешкім? Айтам. Қарамады, ұстадым. Неге қолын ұстады болмасын? Неге? Неге ұстады? Ұстады да. Ізет қылмады ма бірақ? Құдай жаңтап қалғанымызды көрсетті ме деді оның өзіне. Ә, мес пиян болып жатты ма? Аға. Ана үйін іштегі қатынан ба? Аға. Іште қатын ба? Қатын ба ма? Бір қатын. Іште жатты. Ол оған да қатын? Білмеймін, бір қатын жұртты. А оның қатын жоқ, қатын жоқ болды. Гүлін ешкі қатын. Бір қатын жұртты. Сөйтіп сен жылап жаттың ба? Аға. Түні менен жыладың. Әне, ақиқатты айттым. Сен неғымай ақ қой, ашы ма? Өзім қараймай, ашы ма? Жақсы ма? Сен қорықпа, есіраттан қорықпа, енді бармайсың ғой аққа. Жақсы ма? Апақсаң ғой, апақсаң ғой. Бұлар бір... Кішкентай балалармен ойнауды қалайсың ба? Аға. Кішкентай балалармен ойнайсың. Метрге әпереміз саған. Метрге әпереміз. Мощный киімдер әперемен, жақсы ма әзір? Мощный киімдер әперемен базарға апарып. Болса болады. Сәл, бір рөл өзіп бере бір. Одан үлкен жоқ, размер болғаны біреу қалды. Мынадан берейін ба я? Не, ола бір. Футболка, майка, және Низат? Айт, азыр айтып қал. Бүгін байрамда айтып қал, Низат керек және. Және Низат? Құтылайын. Құтылайын.
Ayt qalagin jigini aparaman. Qo'yga. Oba. Toy ko'rin deptimi? Mana. Ha. Mana mashinada qizim bo'ladi. Qirmoq saqlab yuradi. Saqlab yuradi. Saqlab yuradi, ani. Ani. Tanıdınma beni? Ava. Halaysan. Yaxsan mı? Qo'llarga yaxsan so. Kim men? Ha? Moshi suvli qiz bo'lsan bu. Maladis. Yaxshi o'qiyapsan mı? He. Ana jidegilarga qalay deysiz? Qalay deysiz? Assalomu alaykum deysiz? Assalomu alaykum. Men tanidingizmi de? Men tanidingizmi? Bilasiz, so Nilufar degan qizimiz o'tganda Novi год kuni akit ne qilib akelib uyga olib ham oxirna sürge balalar uyine akeldik. Yaxshi tarbiya olmoqdirmiki. Yaxshi kiyimler kiygizgan. Ari oldingi jabdog'i yaxshi zo'r. Do'stlaring ko'paydimi? Ha? Ha. Do'stlaringning atini aytib berganiki? Talg'at. Qani Talg'at? Qaysi Talg'at? Bo'lsa. Ha, not Talg'at, ya? Sen do'stsan ba, Nilufardan? Talg'at. Seni kim? Ha, Gulay. Gulay. Bizat, Ubosun, Liza. Maladis. Abdurasul. Maladis. Men sog'indim ba? Umidani. Unutma, yaxshi mı meni? Taqmoq aytib ber qani, naqa qara. Naqa qara taqmoq aytib bersa? Bayram. Taqmoq aytib ber. Bayram. Aytib ber qani. Nilufar, uyalmayapsan ba? Burun uyalmaydi, maladis. Qani? Maladis. Jani kelema yaxshi mı? Qani? Taqmoq aytib ber. Qani? Yegrek şekle tılgan vatan degen vatan degen. Maladis. Nilufar sen bilesin mi? Bilesin mi? Kani? Kaysın aytasan, kaysın aytasan. Uzbekistan vatanım. Uzbekistan vatanım. Bak yaparım samanım. Yurt yegana katlan kal. Enge gazen tanım. Çok kaynap kusalım, gözge şültep kulağım. Kulli kusalım kuylap, apaman yut baylağım. Maladis, maladis. Ben bunu kulağımıza takma kaybettim. Kani? Moşin yanılır. Söyli tuğun tel beldin, solmay tuğun gül beldin. Menim bar okullerim, sende otel vatanım. Elimge dankın zayılgan. Ayğazımsa kayınman, kızmentige tayınman, hemme vakit vatanım. Maladis, rahmet. Ülken jigit bol, yaxşı mı? Jaxşı oqı. Oo, maladis. Yaxşı, rahmet. Hoş qayda. Aha. Aha. Hayır. Şilağın gibi kötüye de olsun. Assalomu alaykum, hurmatli kanalimizga, xosmetlarga, hurmatli xalqimiz. Mana taqatlash bolalar uyi bosh vrachi Umirova Anjela hamiz bilan ham yuqori kengash deputati shu bolalar uyi qachon ochildi, ham bolalar necha yoshdan necha yoshga qadar bu yerda tarbiyalanadi, ham mamlakatimiz qanday bularga qanday sharoitlar yaratib bergani haqida bir azroq so'zlab olamiz. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom, xush kelibsiz. Bizning bolalar uyimiz men 2013 yildan 3 apreldan boshlab bu yerda jumis boshladim. Kelgan vaqtimda endi rasmiy aytib kerak, hech qanday nizomlar, ustaqlar, qog'ozlar o'zimning vazifalarim haqida hech narsa tala olmadim da bu yerda ham arxivlarimizga balalar uyi qachon tuzildi, u Qoraqalpog'iston Respublikasi deyilgan savollar meni qiziqtirib
arketten izledi basadım ham. Жооп алдым 1944-жылы эң биринчи балалар үйү Өзбекстан Карабасан Республикасы боюнча урус жылдары Нөкс каласында 50 орунга ашылган экен. Архивсе ашылган буйрукларын бәрин алдым карарларын. 50 орунга ашылган болса, урустун вактында урусту ата-анасы кетип жетим калган балалар үчүн буякка келген Başka jetim balalar için açılan balalar üyi hesaplanğan eken sol vaqtta endi Taqatas qalasına qaşan keldi ol turalı mende ma'lumat joq qaşan 52-nji jıllar 53-nji jıllar bu jerge köşip kelgen degen aniqlıq kirittim biraq qağaz derejesinde onday mende ne joq ele özimning endi bu Hazırda sizler körüp ötken balalar jasap atırgan tikargı orun blogumuz balalar jasaydı on 99-njı jılı 1-nji iyunda hükümetimiz tarapinen taza salınğan imarat bolup sol jerge balalarımız köşüp kelgen. Odan aldın endi jağdaylar anıqlık kiritip sprapkalar jinasam jaqsı emes şaraitte bolğan eken nesi imaratta 99-njı jılı 1-nji iyunda köşüp kelgen Eki etajlı imaratta hammemiz, mesela administrasiya bölüm, buğaltir, ekonomiler, iş jürütüşi degen kanegeler özüm hammemiz sozdanede oturup edi. 2014-njı jılı bizlerge kawender bolup Milli Kawpsizlik Kizmeti Karabasan Respublikasındagı olar bizlerge kawender bolup bir jıldın içinde hazırgı oturgan administrasiya bloku menen burungu 99-njı jıl salıngan imaratta Kaytadan rekonstruksiya kılıp, bu administrasiya 2 etajlı zdaniyamızda kaytadan salıp berdi. Kelgen uaktımda sebebi 13-cü jılı kelgen bolsam, eşkanday sular çıkpaydı, kanalizasiya jok, suu şarayatı jaksı emes, balalardın ravajlanuu, tarbiyası üçin kolaylı şarayat bolmagandan keyin, baska kizmetkerlerden talap etu kolaysız boldu da, rasim aytkanda, keyin ham jerge hat menen çıktık, jardam soradık ham 14-nji jılgı basanğan iri ayboğa kapital rekonstruksiya jumsalary 15-nji jılı tamamlanıp 20-nji iyul günü 15-nji jılı osu imaratımızdan qayta aşılu marasimi boldu. Joqarı uyumlardan respublika başçıları hammesi kelip bizlerge saltanatlı türde aşıp berdi. Ne sondan beri balalarımız 0 aylıktan yani tuğğan uaqtından hakim rayon hakimlerinin kararı menen 6-7 жасқа шектен осы жерде тәрбиеленіп келіпті. Енді балаларымыздың арасында қазіргі күнде 28 бала болып, 6 бала награм балалар есепланады. Награмлығы бар, майқұлығы бар, тума, дауна кеселіклері, гидроцефалия, өзіңіз көрген болсаңыз, микроцефалия, детский церебральный паралич кеселіктерімен балаларымыз осы жерде тәрбиеленіп отырды. Көпшілігі келген уақытында сол ана сүтінен қалып Әсіресе дауына кеселіктен көкірек сүтін қабыл етпеген балалар болғаннан ұшынан бағу қиыншылықтар тудырды. Көп уақытта больницада стационарда емлеуге мәжбүр болдық. Балаларымыз қазір жағдайлары осы дәрежеге жетті. Көбісінікі 2.5-3-4 жастан асып өздерін сұқуа болдыңыз. Әмесі өздерінің физикалық раважлануына жетісіп алды. Ол шарайтылар жоғары дәрежеде екен жақсы. Шарайтылар жоғары дәрежеде, себебі бір жыл реконструкция болған жерде біздер Өзбекстан Республикасының көптеген балалар үйіне барып, ол жердегі шарайтыларды танысып, суреттерге түсіріп, өзім барып, көзіммен көріп, солардың Өзбекстан ішінде Ташкент қаласындағы балалар үйіне шарайтына жақын қылуға қарекет етіп, сол дәрежеге жеткіздік. Қазір неге тазаланған сулар ба шекем, ішімлік суларымыз тазаланған су, әме шарайатлар, канализация, су, газ, свет электр тоғынан екі запас резерв қолып тартырып қолып, олма свет өшпейтін қолып, әме сол балалар үшін, келешек үшін, раважлану үшін, уақытында тәлім тәрбиелеу үшін шарайатлар. Рахмет, жоғары дәрежеде сіздің жұмысларыңызға, тәрбиешіларыңызға жақсы қарайды екен балаларды азалы беріп жүрміз қарап себебі мен өзіңіз білесіз Нүлфар деген қызды әкелген едік әкелген уақытымыздан әдейбір жақсы ойлауы сөйлеуі бәрі жақсы жақсы тарифті өзгерген да онша сөйлемейтін еді екен мен ол бала ол қызды тауып неге берген уақытында ол жерде район хакимиятының жаңағы жасөспірімдермен істер бөліміне берген уақытымызда сол бір мақы еді да жаңағы
Jitkizib bera olmaydi. Балалардың қатарына қосуға харекет етті. Жазу, сызу, қосық, тақмақ айту, ғана ұлыма балалар коллективіне қосылып, қазір үлкен сахналарда даже ойнап, балалардан бір өзі де қуанады, сол қатарға жетіскеніне. Әсіресе сахнаға көйлектер киген уақытта бәрібір қыз бала көйлекке басқа затқа қызығады дегендей. Азыр ішкі нелерді психолог тәрбиешілерге айтады, жеткізіп бере алады. Келген уақытта растанам, сол натық, ешқандай тақмақ, ручка сылау, емаса басқа нелерді білмейді оны. Себебі балалар бақшасына бармаған, тәрбиесі жаңағыдай семьяда болғаннан кейін. Енді бәрібір де баланы жақында неге бердік, прокуратура несіне документтерін бердік. Ата-анасы егер ала тұрған жақын туысқалары ала тұрған болса, бәрібір үйлеріне қайтаруымыз керек, себебі мүддеті бітіп жатыр біздердегі. Бірақ осы күнге шейін ата-анасы келіп хабар алған жоқ па? Ешкім, өзіңізден басқа ешкім хабар алған жоқ. Қызықпады баланың өмірі менен, кейінгі тағдыры менен ешкім қызықпады. Соның үшін біздер мәжбүр болуға. Сөзіңізді бөліп қойдым, және жаңа прокуратураға бердім деп айтыңыз. Не бойынша? Аналық әкелік құқықтан махрум болу бойынша. Прокуратураға тапсырдық, құжаттарының бәрін енді сот болып өту керек. Сотта егер ата-анасы өзі баласын кейіншелік ілім тәрбие береміз деп алуға не болса, сот арқылы баласын немесе хакімнің қарарымен қайтарамыз. Егер үйінің шарайтылары туры келсе, болмаса махрум болғаннан кейін ата-ана табуға, перзенттікке беруге қарекет қыламыз. Бірақ қыз ата-анасы туралы ойлай ма, ойламай ма? Енді ата-анасы өте психологымыз сондай сұраулар берген уақытта үндемей қалады, еш нәрсе айтпайды, ата-анасын хақында еш сұрауларға жауап бермейді. Болады. Анжела апа, кейінгі жұмыстарыңызға табыстар, өткен байрамдармен, қарыңызға. Жұмыстарыңызға табыстар деймін, алға ілгерілей беремін. Құдай қаласа, мәселен, Ауыл мәжілісіне депутат болып сайлануыңызға тілек етеміз. Рахмет. Сау болыңыз. Қайыр, және келеміз, жақсы ма? Қайыр. Қайыр.